Assalamu alaikum, kurmetli körermendir. Eferde Astana Online bağdarlaması mädeniyet, ğılım, bilim tağırımında ауқымды мәселелер қозғайды. Bugün biz Parasat Ұлттық ғылыми-техникалық холдингінің жобасын негізге аламыз. Қазақстандық ғалымдар бұл ғылыми жобаны Экспо 2017 халықаралық көрмесіне ұсынуда. Бүгінгі бағдарлама қонағы Парасат холдингінің төрағасы Әбдікәрім Зейнуллин келіп отыр. Қош келдіңіз. Бағдарламамыз бастамас бұрын алдын ала дайындалған бейне таспамыз бар. Сюжетіміз сол бейне таспаны көріп алып, әңгімемізді әрі қарай жалғастырсақ. Соңғы жылдары әлем ғалымдарын алаңдатқан жайттардың бірі қаржыны қажет ететін қуат көздерін үнемдеп, сарқылмайтын табиғи ресурстарды барынша пайдалану. Бұл мәселе біртіндеп біздің елде де жолға қойылып келеді. Шығынды азайтып, баламалы энергетиканы дамытуды қолға алған компаниялардың бірі Парасат Ұлттық ғылыми-технологиялық холдингі. Қазіргі таңда холдинг ғалымдары электр энергиясын үнемдеуге бағытталған бірқатар жобаны жоспарлау үстінде. Соның бірі жарық диодты электр шамдары. Қызметкерлердің айтуынша, бұл шамдар көзге зиянды сынап шамдар сияқты емес, әрі үнемді және тиімді. Біздің өнімдеріміз министрлер, билік отыратын ғимараттарда орнатылған, сондай-ақ Астана қаласындағы бірқатар көшелерде де бар. Аталған алып ұйымның құрамында 9 бірдей ғылыми орталық бар. Энергетика, тау-кен өндіру, фармацевтика сияқты маңызды салаларды жан-жақты зерттеп қана қоймай, өндіріске енгізу сынды сатылы кезеңдерді Парасат холдингі жіті қадағалайды. Қазірге дейін ұйым 100-ден аса жоба мен жаңа құрылғыларды қолдап жүзеге асуына ықпал етті. Олардың қатарында су, күн, жел станцияларымен қатар энергия үнемдеуге бағытталған тұтас жүйелер де бар. Әбдікәрім Әбжелелұлы, жалпы біздің мына Қазақстандағы ғалымдарымыздың бүгінгі тыныс-тіршілігі қалай? Содан бастасақ бірінші әңгімемізді. Бүгінгі таңда ғылыми жұмыстар негізгі ғылыми саласы жоғарғы оқу орындарының ішінде болса да, ғылыми зерттеу институттарында болса да негізгі үлкен көтеріліс жағдайда. Елбасымыз тапсырмалары бойынша біздің ғылымға өте көп маңызы көңіл аударылады әрбір сондай жолдауларында. Соңғы жолдауында мысалы елбасымыз осы ғылыми салаға қаржының көлемі еңгеме 2.5% ішкі өнімнен кем болмау керек деген тапсырма болған тұғын. Соны қазір білім және ғылым министрлік осы салада жұмыс істейтін мемлекеттік органдар соны қолға алуда. Ол әрине тек қана қаржымен шешілмейді ғой ештеңе. Ең біріншіден осы елбасымыздың тапсырмасымен негізгі ғылыми сала сол бір жүйе келтірілген тұғын, жаңа ғылыми модель жасалған тұғын. Соның шеңберінде жаңа ғылым туралы заң қабылданған тұғын алдыңғы жылы. Сол ғылыми зерттеу жұмыстары оны қаржыландыру үш түрлі бөлінген негізгі базовый дейміз. Ол ғылыми зерттеу институттар кезінде ғылыми жұмыстың ішінен жаңағы институттың қаржысы охранасына, күзетіне, жаңағы суға, жылуға, бәріне сол қаржыдан кететін тұғын. Ғылыми зерттеу жұмыстың бөлінген ақшадан жаңағы инфраструктураға жұмсайтын тұғын. Қазір ол инфраструктура бөлек қаржыландырылады ғылыми зерттеу институттарында да, жоғары оқу орындарында да. Және де мысалы ілгерілі ғылыми зерттеулер ол өзінің үдерісімен жүру керек. Ол ілгерілі ғылыми зерттеулер қазіргі таңда грант негізінде бүкіл дүниежүзінің тәжірибесі бойынша грант негізінде жүргізіледі. Ол деген сөз ол ғылыми жобаларға үкіметтен берілген қаржы әрбір ғалымға немесе ғылыми зерттеу институттарына бөлінетін қаржы. Ол конкурс жарияланыс білім және ғылым министрлігі сол қаржы бөлінеді. Ал негізгі біздің индустриалды инновациондық экономикаға, басқа экономика салаларына, ауыл шаруашылық болсын, басқа салаларына ол бағдарламалы түрінде қаржыландырады. Арнайы бағдарламалар жасалады. Сол егер ол бағдарламалар стратегиялық біздің Қазақстанның мүддесіне арналған болса, ол үкіметтен мемлекеттік тапсырма ретінде қаржыландырылады, бөлінеді. Не болмаса
Eğer ol jay öndürske başka salalarga bolsa, ol Bilim jäne Gılım Ministerligi ol bağdarlamalarga konkurs jaryалайт. Bu jakında onday konkurs jaryаланды. Ғалымдар қазір жаңағындай грант, не болмаса жаңағы бағдарламалар дайындау үстінде, ол бағдарламаларға Білім және Ғылым министрлігі үкімет тарапынан қолдау алып, қазір соған ақша бөлінген 2015 жылдан бастап ол қаржыландырылады. Енді мына ғалымдар арасында энергетиканы жаңартудың қандай жаңа жобалары қолға алынып жатыр бүгінгі таңда? Бүгінгі сұраныс солай ғой. Әрине, баламалы энергетика негізгі Her bir elin bolaşağı aldağı bolu üçün öte kajet nesi koy. En birinci el basımız globalne energetikologiski strategiya degende Liyu Plus 20'da sol kezde ısınışa sağanda baska elderle oletin tığı. Muna, Kazakstan özünün mınayı var, gazı var, kömürü var. Ol balamalı energetikanı qaytet. Biz o zanağı бар нәрсені неге пайдалана бермейді деген ой туындады. Бірақ ал баламалы энергетика ол болашақ. Қазіргі таңда баламалы энергетиканың өзіндік құны әзірше технологиялары толық дамымаған. Соңғы жолдауларында елбасы айтты, ана Лифкин деген неге концепциясының негізінде Еуропа не істеді? Өзінің жаңағы баламалы энергетиканы қабылдамайтын өндірістерге үлкен штрафтар жаңағы басу жасады. Сол кезде мыңдаған компаниялар жабылып қапты. Өйткені өзіндік құны өндірісінің көбейіп кетті де баламалы энергетиканың негізінде. Ал бұрынғы қабылдап отқан газ басқа жаңағы не углеводородтық энергияның негізіндегі жасалған технологиялар өзіндік құны өсіп кетті де олар жұмыс істей алмай қалды. Ертең баламалы энергетиканың өзіндік құны ертең азаят. Өйткені технология дамып келеді. Сол кезде сіз болашағымыз кең болады. Болашағымыз ашық болады. Бірақ оны біз сол кезде емес, бүгін ол болашағымызды бүгін жасауымыз керек. Ол технологияны біз бүгін жұмыс істеуіміз керек. Мына Экспо біздің 2017 халықаралық көрмесіне не ұсынып жатсыздар? Қандай жақсы дүниелерді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой осы баламалы энергияны. Енді Қазақстан павильоны болады ғой Экспода. Сол Қазақстан павильонында біз Қытайдан, не болмаса Жапониядан, не болмаса Ресейден, не болмаса Германиядан алып келіп сол экспонаттарды басқа біреулер жасаған, басқа елдер жасаған, басқа ғалымдар жасаған экспонатты қоймаймыз ғой. Біз қазақстандық өзіміздің. Иә, өзіміздің ғылыми жұмыстарымыз өзіміздің нәтижемізді қою керек қой. Ал біз оған қандай қондыр қоямыз? Қандай жаңалық қоямыз? Сондықтан үкіметтің тапсырысымен әдейлеп ғылыми техникалық бағдарлама жасалған. Оның ішінде біз жаңағы Қазақстанда баламалы энергетикамен, болашақ энергиямен жұмыс істейтін ғалымдардың бәрін шоғырландырып бір бағдарламаның негізінде сол бағдарламаның қазір жұмысын жасаудамыз. Осы Астана индустриалдық парктің жаңа мемлекет басшыларына, осы ұлттық компанияға көрсетілді, презентация жасадық. Экспода тек қана павильон Қазақстан емес, оны көшелерін, оның үшін жарықтандыру керек қой. Оның ішіне де, құрылыстың ішіне де жаңа технологиялар ұсынудамыз. Мысалы, голография технология біз белорустермен жасағанбыз. Ең кіреберісіне алтын адамымыз, енді біздің символымыз ғой. Соны голографиялық түрде, жаңа технологиялық түрде, жай мүсін емес, жай портрет емес, ол голография жаңағы келбетін алтын адамды сол жерде жаңа технологиямен көрсеткіміз біздің жоспарымызда. Ал көшелеріміз жарықтандыру бізді светодиодтық лампалармен жарықтандырады. Соны ұсыныстық. Бірақ ол лампаның ішінде видеокамера тұрады. Видеокамераның ішінде жаңа технологиялар әрбір адамның түріне қарайды. Сосын ол адамның егер жаман ойы болса, ол ертең террорист бірдеңе болса, ол анықтайды біріншіден. Екіншіден ол лампаның ішінде жарылғыш заттарды анықтайтын қондырғылар болады. Ол әрине Экспо деген ол қауіпсіздік болу керек қой. Сондықтан тек қана лампа емес, тек қана жарық емес, жаңағыдай комплекстік ұсыныстарымыз бар. Соның бәрін кеше баяндадық. Енді осының ішінде бір ерекше жобаны айта аласыз ба? Қандай жоба ерекше?
Осы біздің болашақта осы әлем осыны мойындайды, болмаса әлем осыны осы жобаны ертеңгісін бізден сұрайды деген жобаларымыз бар ма? Әрине, ол бар, оны дайындаудамыз. Өйткені бізде жаңағы дүниежүзінде болып жатқан баламалы энергетикалардың көрмелеріне қатысып жүрміз. Бұрынғы өткізілген экспоның төңірегінде қандай экспонаттар болу керек, қандай жаңашылдық көрсетілген, соның тарихын бәрін зерттегенбіз. Сонда біз барып қарағанымызда, енді ешкім ештеңе бәлендей жаңалық жоқ сияқты. Кәдімгі желдеткіштер, желмен алатын энергия, күн сәулесімен шығатын энергия, биоэнергия, ветровая энергетика, сондай білей сәрен бір водородный энергетика білденге деген енді сондай жобалар бар. Бірақ ол білей сәрен мен бір рет көрдім, бітті. Жоқ басқа. Өйткені енді көрмелерде көбінесе технологияларда алдағы шептегі енді шарқ кемейді көбісі. Өйткені оны көрсетсе ертең басқа біреу қайталап алып кетуі де мүмкін ғой. Алып кетеді, оны әрине құпия ретінде де сақтайды көбінесе. Бірақ оны көрсетіп, ол уже ол өндіріс шығарса, ол жаңа технология, ол өндірісін сатты керек қой. Өнімін сатты керек жаңа технологиямыз деген. Сол үшін көрмеге шығарады көбінесе. Ол жаңа технологиясын тек көрсетпеуге тырысады. Бірақ ол көрмеде ондай өндірісті көрсек, егер ондай өнімін көрсек, біз ойланамыз, мынаның ішінде мынандай технология бар екен ғой деп, оны жасауға тырысамыз. Бірақ ондай мен бәлендей көрген емеспін. Қазіргі таңда біз жасап жатырмыз жаңағыдай твердо топливный элемент аккумуляторды жасауға. Неге Қазақстан онымен айналысу керек? Өйткені ол аккумуляторлық батарейлер негізгі оның құрамы сирек металдар. Сирек металдардың негізгі өндірушісі Қытай. Қытай. А Қытаймен бірге біз бір геологиялық шеңбердеміз. Ондай сирек металдар Қазақстанда да көп. Бізде өзіміз шикізат болады. Ол жаңағы аккумуляторды өзіміз жасаймыз. Сонда өзіміз шикізат алсақ, ол өніміз бағасы төмен болады. Немесе ол бағасын өзіміз жаңағы белгілі түрде жаңағы басқаруымызға болады. Екіншіден біздің байқоңырымыз бар. Біз космостық мемлекетпіз дейміз. Сонымен бірге жаңағы Қазақстан ұлттық техникалық университет НПО Лавочкина ресейліктермен бірігіп космос энергиясын пайдалану сондай технология жасап жатырмыз. Технологияны оны әзірге жасау оңай емес, өйткені ана космоста спутникіміз болу керек басқа. Бірақ жердің бетіндегі қондырғы қалай жаңағы ан жақтан космостан ол энергияны аламыз, ол жаңағы модельді жаңағы жерде істелінген жаңағы объектісі дайындап соны көрсетеміз. Бұрын басқа мемлекеттерде бұл жасалмаған ғой? Жоқ, қазір жасап жатыр. Ол космостың энергиясын алуға қазір таңда Америкада, Ресейде, Қытайда, Индияда бәрде қазір қолға алуда. Бірақ әлде де ешкімнің бәлендей нәтижелері жоқ. Енді жасыл экономикаға көшіп жатқан кезде, жалпы осы жасыл экономикаға өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Елбасымыз жаңа айтты ғой, глобальный энергетикалық стратегия. Қазір біз Қазақстанның ұлттық стратегиясын жасаудамыз. Қаншалықта біз көмір, жаңағы мұнай, газды қаншалықты көлемде пайдалануымыз керек? Қай деңгейде пайдалануымыз керек? Қаншама жаңағы льгот, преференция жаңағы жасауымыз керек баламалы энергетика соған? Өйткені біз қазіргі таңда жаңағы жасыл экономика деген тек қана экология емес, ол жаңағы экономикаға тиімділігі ғой. Жасап жатқан біраз жобаларымыз бүгінгі таңда көмірді пайдалануды тоқтату емес, ол өндіріс тоқтамау керек. Бірақ ол көмірді қазір не істейді? Көмірді жағатта жаңағы котелді самаурын сияқты оны қыздырады, ол суды алады да суды жібереді, сосын пардың негізінде будың негізінде электр энергия алады. Ол деген сөз 1 2 3 4 өдірістен өтеді. Сондықтан одан көмірден алған электр энергия қымбат,
Al odan алган жылуу кымбат болот. Болады. Казыр таңда не істейт деңиз? Казыргы көмүрді алат та синтездейт. Синтездейт те тикелей жаңагы бензин, не болмаса соляное масло, не болмаса жаңагы отын алат. Отынды жаңагы күш қуатын алатын отын жөретті. Одан электричество алат. Ол уже 3-4 процесс емес, ол 2-ақ процесстің ішінде энергия алат. Сондықтан, бұл тиімді ғой енді. Ол тиімді болады біріншіден, өзіндік құны төмен болады. Халыққа ол енді пайдалы ғой. Әрине ол біздің жердің астындағы көмірдің байлығын тиімді пайдалану. Сондықтан ол жасыл экономикаға, сондай технология жасауға, біз қазір ондай арнайы ғылыми бағдарламалар бар, сондай жасау үстіндеміз. Бір кездерде бұрынырақта енді ғылыми зерттеу институттарымыз көп болды ғой. Бүгінде ғылыми зерттеу институттары жалпы қалай жұмыс істеп жатыр? Жағдайлары қалай? Олармен сіздердің байланыстарыңыз бар ма? Әрине, біздің ұлттық холдинг Парасат, ұлттық ғылыми технология холдинг, біз жай аспанда тұрған мекеме емеспіз. Біз негізгі сол ғылыми зерттеу институттарының шеңберінде құрылғанбыз. Олар біздің құрамымызда. Біз ғылыми жұмыстарды, нәтижелерді сол институттардан аламыз. Көбінесе жаңағы технологияға байланысты, техникаға байланысты ғылыми зерттеу институттар біздің құрамызда ол физика техникалық институт, металлургия байыту институты, геология институты, гидрогеология институты, сейсмология институты, география институты, сондай біраз институттар біздің құрамымызда. Бұрын бұл зерттеу ғылыми зерттеу институттар республиканский госпредприятие болған. Ал негізі өндіріс жекеменшік болып кетті. Рыночная экономика болып кетті. Содан біздің ғылыми зерттеу институттар өндіріспен байланысы жоғалтты. Ғылым мен өндірістің байланысы жоғалтылды. Содан кейін қазіргі таңда ғылыми зерттеу институттар ТО ретінде, акционерлік қоғам ретінде жекеменшікті түрге айналдырды. Бірақ 100% бәрі үкіметтің тарапында. 100% акция үкіметтікі, мүлік үкіметтікі. Олар ешқайсы талан таражы кеткен жоқ, бәрі ғылыми зерттеу институты жұмыс істеп жатыр. Бірде бір лаборатория жабылған жоқ, керісінше дамудың үстінде. Өйткені өндіріспен бірге олар қазір негізгі жобалар жасауда. Жалпы енді ғылыми зерттеу институты туралы айттық, ғалымдар туралы айтып жатырмыз. Осы жерде енді ғалымдардың бүгінгі таңда жастарының үлкейіп кетуі әр жерде әңгіме болып жүр. Бүгінде мына ғылымға жастардың келуі қалай жалпы өзіңіздің көзқарасыңыз? Өте дұрыс сұрақ. Ғалымдардың, жас ғалымдар келу өте аз, өйткені қазіргі таңда магистратура мен PhD докторантура дайындау тек қана білім заңының тарапынан қаралғанда тек қана жоғары оқу орындар лицензия алынған осы магистратура PhD докторантура дайындауға. Ғылыми зерттеу институттар қазір ол жұмыстан шектелген деп отыр. Біздің министріміз қазір Аслан Бәкенұлы Сәлінжіпов ол дұрыс еместігін түсініп қазір негізгі жақында ғана құрылды консорциум Қазақстан ұлттық Әл-Фараби университеті ғылым ордасымен бірігіп жаңағы консорциум жасап жатыр. Біз Қазақстан ұлттық техникалық университетімен бірігіп бірігейік деп жатырмыз. Өйткені егер бүгінгі маман, ертеңгі маман ғылыми зерттеу жұмысты қолмен істемесе, ол тек қана аудиторлардан шықса, ол ғылыми зерттеу институтына бармаса, тәжірибе алмаса, тәжірибе ғылыми жұмысты қалай жүргізу тәжірибе алмаса, ол институтқа келмейді. Ол жартылай маман болып шығады. Ал бүкіл дүниежүзіндегі парадигма жоғары оқу маман дайындау, исследуй обучаясь деп, зерттеп үйренем. Зерттеу негізінде білім алады. Сол қазіргі ғылыми зерттеу институттарында біз қазір кафедра құрып жатырмыз. Дұрыс екен, енді бізге берілген уақытымыз аяқталды. Көрерменге айтатын өзіңіздің тілегіңіз болса, айтылмай қалған сөзіңіз болса, бір ауыз тыңдайық. Егер осындай қарқында, осындай ғылымды біз қолдап, үкімет ғылыми жұмыстар нәтижелі болса, мен ойлаймын, елбасымыз айтқан, бізді тұрақты экономика, тұрақты Қазақстан, Қазақстанымыздың болашағы айқара мол деп болады деп, Қазақстан сол
ең алпауыт елдердің ортасына 37 мемлекеттің ішіне кіретін жаңағы мүмкіншілігі бар деп ойлаймын. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта техника ғылымдарының докторы, профессор Парасат холдингінің төрағасы Әбдікәрім Әбжәлелұлы Зейнуллин болды. Естеріңізге сала кетейін, бағдарламамызды bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі бағдарламада жүздескенше, сау саламат болыңыздар.